Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қысқаша көбейту формулалары, оның ішінде екі өрнектің қосындысының кубы. Сабағымыздың мақсаты сендердің меңгеретіндерің екі өрнектің қосындысының кубы формуласын білу және қолдану. Сендердің білетіндерің натурал және бүтін көрсеткішті дәреже қасиеттері, бір мүшелер және көп мүшелерге амалдар қолдану, екі өрнектің квадратының айырмасы формуласы, екі өрнектің айырмасы мен қосындысының квадратының формуласы. Ал оқушылар, өткен сабақта қорытындылау мақсатында бізде қайталау тайм. Мозаика әдісі арқылы берілген формулалардың дұрыс еместігін бірге анықтаймыз. Оқушылар, формуланы еске түсірейік. Екі өрнектің қосындысының квадраты, бірінші өрнектің квадраты қосылған екі еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің көбейтіндісі қосылған екінші өрнектің квадратын береді. Формулаға байланысты бізде бірінші есебіміз дұрыс екен. Екінші яшыққа назар аударайық. Оқушылар, формуламызға байланысты екінші өрнектің квадраты бізде 25-ті береді. Ал бізде бұл теңдікте 10, яғни есебіміз дұрыс емес. Оқушылар, үшінші яшықтағы есебіміз формула бойынша бізде берілгенде минус таңбасы болу керек. Яғни теңдігіміз қате. Төртінші яшықтағы 25х квадрат азайтылған бір көп мүшесінің көбейткішке жүктелуі дұрыс, оқушылар. Ал оқушылар, мозаика әдісі арқылы біз кімді көріп тұрмыз? Мозаика әдісі арқылы оқушылар біз Исаак Ньютонның портретін көріп тұрмыз. Яғни 1679 жылы Исаак Ньютон, ағылшын физика, математика, қазіргі біз өтіп жатқан қысқаша көбейту формулаларын негізін қалаған екен. Бұл ақпарат сендерге қызықты әрі пайдалы болатынына сенімдімін. Жарайсыңдар оқушылар, өте жақсы. Олай болса оқушылар, жаңа сабағымызды бастаймыз. Қабырғасы А плюс В болатын текшенің көлемін қалай өлшеуге болады? Ол үшін көлемді табу формуласын пайдаланып, екі мүшенің қосындысының кубын есептейік. Өрнек мүшелерінің орнын ауыстырып, жақшаларды ашып көбейтейік. Енді қосындысының квадратына арналған формуланы қолданайық. Нәтижесінде екі өрнектің қосындысының кубын есептейтін формуланы қорытып шығардық. Оқушылар, бізде жаңа білім. Екі өрнектің қосындысының кубын табу үшін бірінші өрнектің кубына 3 еселенген бірінші өрнектің квадраты мен екінші өрнектің көбейтіндісін және оған 3 еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің квадратын, оған екінші өрнектің кубын қосуымыз қажет. Оқушылар, енді мысалдар қарастырайық. Бірінші мысал. X қосылған 2-ның кубы өрнегін қарастырамыз. Қосындының кубы формуласының көмегімен бұл өрнек төмендегідей көп мүшеге келтіріледі. Формула бойынша біріншісінің кубы қосылған 3 еселенген біріншісінің квадраты көбейтілген екінші өрнек, қосылған 3 еселенген бірінші өрнек пен екінші өрнектің квадраты қосылған екінші өрнектің кубы. Енді осы көп мүшелерді ықшамдасақ оқушылар, бізде x куб қосылған 6x квадрат қосылған 12x қосылған 8 мәні шығады. Екінші мысал. Көп мүшені екі мүшенің кубы ретінде жаз. 1 қосылған 6 куб қосылған 12 куб квадрат қосылған 8 куб тең болады бізге формула бойынша 1 қосылған 2 кубтың кубына тең. Екінші мысалды қарастырайық. Көп мүшені екі мүшенің кубы ретінде жазып көрейік. 1 қосылған 6 куб қосылған 12 куб квадрат қосылған 8 куб тең. Енді формула бойынша жіктеп жазайық. 1-дің кубы, яғни бірінші мүшенің кубы қосылған 3 еселенген бірінші мүшенің квадраты мен көбейту екінші мүше қосылған 3 еселенген көбейту бірінші мүше көбейтілген екінші мүшенің квадраты қосылған екінші мүшенің кубы. Жинақтайтын болса оқушылар, формуланың бірінші бөлігі бойынша 1 қосылған 2 кубын береді.
Екі өрнектің қосындысының кубы формуласын қолдану. Формуланы пайдаланып, сандардың кубын тиімді есептеудің мысалдарын қарастырайық. Бірінші, 34-тің кубы берілсе оқушылар, біз тиімді жолмен осы формулаға салу арқылы есептеп шығарсақ болады екен. Яғни 34-ті біз 30 қосылған 4-тің, яғни екі өрнектің қосындысының кубы ретінде жазуымызға болады екен. Бірінші мысал, 34-тің кубын қалай есептеуге болады? 30 қосылған 4-тің кубы ретінде, яғни екі өрнектің қосындысының кубы ретінде жазып алуымызға болады. Формула бойынша оқушылар есептеп, нәтижесінде 39.304 мәнін аламыз. Келесі бізде сергіту сәті. Онлайн оқу барысында оқушылар, сендер күнделікті ноутбуктың, смартфонның алдында отырғандықтан, әр сабақтан кейін көз жаттығуларын жасауды ұмытпаңдар. Сәлем балалар, қазір біз көзге арналған жаттығулар жасаймыз. Басымызды бұрмай, көзімізбен оңға және солға, оңға, солға. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Көзді ашы жұмамыз. Енді көзді жоғары, төмен, жоғары, төмен. 1, 2, 1, 2. Көзді ашы жұмамыз. Жақсы. Көзді қатты жұмамыз. 1, 2, 3. Көзді ашамыз да ұзаққа қараймыз. Тағы қайталаймыз. 1, 2, 3. Тағы да ұзаққа қараймыз. Өте жақсы балалар. Балалар, көзіміз ауырған жағдайда осы жаттығуларды қайталаймыз. Қош сау болыңдар. Оқушылар, бүгінгі сабақты қорытындылау мақсатында бізде пысықтау тайм. Сәйкестендіру әдісі бойынша бүгінгі өткен екі өрнектің қосындысының кубы формуласы бойынша оқушылар есебіңізді бір-біріне сәйкестендіріңдер. Ал енді оқушылар, жауабын тексерейік. Бірінші, 8 қосылған 12x қосылған 6x квадрат қосылған x куб өрнегіміздің жауабы 2 қосылған x-тің кубына сәйкес келеді екен. Екінші, x куб қосылған 6x квадрат көбейтілген y қосу 12xy квадрат қосылған 8y куб өрнегіміз x қосылған 2y-тің кубына сәйкес келеді. Келесі, 27v-ның кубы қосылған 54av квадрат қосылған 36a квадрат v қосылған 8a куб өрнегіміз 3v қосылған 2a-ның кубы өрнегіне сәйкес келеді. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.